Иван Топорков 1916 жылы Шығыс Қазақстан облысының Чернова селосында дүниеге келген. 1941 жылдың маусымынан бастап Ұлы Отан соғысына қатысады. Оңтүстік батыс, Сталинград, Дон, 3-ші Украина және 2-ші Беларусь майдандарында соғысады және 4 рет ауыр жарақат алады. Запорожье қаласындағы Днепр-ГЭС бөгетінің маңында Днепрден өту кезінде болған шайқаста ерлігімен көзге түсті. Иван Топорков 43-ші жылы қазанның 25-і, 26-сы және 27-сінде 3 түн бойы қарша бораған пулемет оғының астында салмен жауынгерлерді және техниканы 16 рет оң жағалауға тасымалдайды. Батыл жауынгер өз әрекетімен плацдармды басып алып, ұстап тұруға себін тигізеді. 26-шы қазанда екінші рет жүзіп өту кезінде сал жарылып суға батып кетеді. Ал Топорков жағалауға жүзіп барып, басқа салмен тағы бірнеше рет тасымалдайды. ҚСРО жоғары кеңес төралқасының жарлығымен 1944 жылы 22 ақпанда Днепр өзенінің жүзіп өту кезінде көрсеткен ерлігі мен батырлығы үшін Иван Топорковқа Кеңес одағының батыры атағы берілді.